Толассыз жауған жауынан Алматының төменгі аудандарында бірқатар үйлерді тағы да су басып жатыр. Алатау ауданына қарасты Ақбұлақ ықшам ауданының тұрғындары бірнеше күннен бері сумен күресуде. Жаңбыр суы 10 шақты үйдің ішіне кіріп, 60-тан астам аулаға жайылыпты. Жалпы аталған төңіректегі тұрғын үйлер 13 жылдан бері жауын суынан зардап шегіп жатса керек. Тұрғындардың айтуынша, мәселе талай мәрте айтылған. Бірақ құлақ асар ешкім жоқ дейді. Бүгін тұңғыш рет төтенше жағдай қызметінің мамандары жайылған суды сорғызып, ауылларды топырақтармен бітеді. 16 жылғы жылдың өзінде міне 4-ші рет суға батып отырмыз. Мынау 4-ші күн, бұға дейін біз март айының өзінде, апрель айының өзінде 3 рет суға батып. 2015 жылы мына Нұрпейіс көшесінде салынған арық жүйесі, қазір өзіңіз көріп тұрсыз, толып кетті мына жер. Өйткені қаланың суы көлемі үлкен. Со қаланың суы бізге келіп отыр. Бұл жерде қазір бізде дренаж орналасқан мынандарда, бірақ дренаждың сыйымдылығы кіші болғандықтан мына суды толық қабылдай алмай отыр. Сондықтан қазір мына жерге насос қоямыз Алматы қаласы құтқару қызметінің. Ақбұлақ ықшам ауданындағы бірқатар көшелерге өткен жылы арықтар жасалған, алайда суағарларды мердігер компания аяғына дейін жеткізбегеніне тағы да наразы жұрт. Жалпы соңғы бір айда толассыз жауған жаңбыр Алматының әсіресе шет аудандарын қатты әбігерге салуда. Себебі көп көшелерде әлі арық жүйесі жөнге келмеген.